Журналистер қауымын кәсіби мерекесімен облыстық мемлекет қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі департамент басшылығы құттықтады. Қоғам дертіне айналған бармақ басты көз қысты әрекеттердің алдын алуда белсенділік танытқан жетісулық тілшілер қауымына құрмет көрсетті. Сала жұмысын жандандыруда халықтың көзі, құлағы һәм тілі саналатын төртінші билік өкілдерінің еңбегі ерекше екенін атап өтті. Төл мерекелерінде 20-дан аса жетісулық журналисті марапаттап, сый сияпаттарын жасады. Барлық қаламгерлерін, журналистерді кәсіби мейраммен шын жүректен құттықтаймыз. Мына журналистердің күнінде ары қарай да қалай жұмыс істейміз, болашақта қарым-қатынасымыз қалай болады, халық бүгін мемлекеттік қызметтен қандай ақпаратты талап етіп отыр, күтіп отыр, әр кезде жариялықпен жұмыс істеуге бүгін біз келістік.